Ассаламу алейкум, талғамы таудан биік телекөрермендер, қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң Көкшетау. Эфирде әдеттегідей сағат тілі 7:30, апта күні сейсенбі, бүгінгі күндерде сәттілік тілей отырып, біз бағдарламамызды бастаймыз. Тікелей эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы бүгін бізде. Әуелеген әсем ән, қызықты сұхбат, сүбелі сұхбат, қызықты айдарлардың барлығы бірге болады, арнадан алыстамаңыздар. Доброе утро, дорогие телезрители, доброе утро, любимый город Кокшетау, на часах 7:30 утра, а это значит, что вас снова встречает ежедневная утренняя программа Кокшенера. В ближайший час вас ждут интересные рубрики, которые готовят наши коллеги, конечно же, познавательная беседа с нашими гостями, они уже совсем скоро появятся в студии, ну и, конечно, музыка, которая поднимет нам настроение. Я олай болса, бүгінгі эфирімізді әдеттегіде, әдеттегі үрдісіне жаңылмай, әдемі әсем әуінмен бірге ашайық, арнадан алыстамаңыздар. Наша следующая музыкальная композиция посвящена всем вам. Көңілді көтеретін рухты әнтінде бір серпіліп қалсаңыздар, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Біздің студиямызға хабарласып, өздеріңіздің көкейде жүрген сауалдарыңызды қойып, және жақындарыңызды бүгінгі мешікті мерекелеріңізбен құттықтай аласыздар.
Доброе утро! Если вы только к нам присоединились, напоминаем, что вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокшенера. Сегодня вторник, 4 февраля. Желаем, чтобы сегодняшний день прошел у вас замечательно, чтобы ваше настроение было прекрасным. Напоминаем, что вы можете также позвонить нам по номеру 25-25-05. И Анна, сегодня орындайтын, бүгін 4-ші ақпан. Жалпы 4-ші ақпан тарих беттерінде қанда елеулі оқиғалар мен қалған мен кішкен қалатыр етіп кетейін. Дәл осы күні халық жазушысы, белгілі ақын, филология ғымдарының докторы Әділда Тажбаев дүниеге келген күн екен. Және де осы күні кинорежиссер ағамыз да бұл осы дәл осы күні дүниеге келген болатын. Сәбит Досанов есімді ағамыз да дәл осы күні 1909 жылы дүние есігін ашқан екен. Еще больше интересных событий и исторических фактов в нашей следующей рубрике «Это день в истории». Смотрим. Жыл сайын 4-ші ақпанда дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күні аталып өтеді. Бұл мереке 2005 жылы бекітілді. Ақшта бүгін ұлттық үй сорпасы күні аталып өтеді. Бүгін әлемдегі ең ауқымды әлеуметтік желілердің бірі Фейсбуктың туған күні. 1909 жылы ақын, драматург, әдебиеттанушы, профессор, қоғам қайраткері, Қазақстанның халық жазушысы, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты Әбділда Тажбаев дүниеге келді. 1940 жылы америкалық кинорежиссер, сценарист, актер Джордж Ромео дүниеге келді. Бүгін халықаралық зорлыққа қарсы күрес күні. Осыдан 166 жыл бұрын Верный бекінісінің негізі қаланды. 231 жыл бұрын сайлаушылар алқасы Джордж Вашингтонды ақш президенті қызметіне алды. Бүгін резеңке галоштың туған күні. Құрметті телекөрермендер, тікелей эфирде Көкшенұры таңғы танымды көңіл ашар бағдарламасы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз, яғни Көкшетауда былтыр ғана ашылған, Көкшетауды қуантқан ел жастар театры жуырда осы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай арнайы бір премьераларын ұсынып жатыр. Ол премьера 10, 11, 12 күндері 3 күн бойы Көкшетау халқының назарына ұсынылатын болады. Жалпы театрдың аяқ алысы қалай, театрдың биылғы жетістіктері қалай болмақ, біз бүгін осы төңіректе әңгіме өрбітетін боламыз. Сондықтан да және құрметті телекөрермендер, сол 3 күн болатын премьераға арнайы билет ұтып аласыздар. Оған біздің арнайы викториналық сұрақтар бар, соған жауап берсеңіз жеткілікті. Бірінші сұрақ, жас ұжым ел жастар театрының алғашқы қойылымы қандай, яғни театрдың тұсауы кесілген кезде олар қандай премьерамен бастады, және ұлы Абайдың алғашқы жинағы қай жылы және қай қалада басылып шыққан болатын? Осы екі сұраққа жауап берсеңіздер, 11-і, 12-сі, 13-ші күні болатын премьераға арнайы билет ұтып ала аласыздар. Да, как сказал Абзал, сегодня мы разыгрываем билеты на премьеру театра «Ель Жастар», который будет проходить в рамках 175-летия Абая Кунанбаева. Для того, чтобы выиграть этот билет, эти билеты, вам нужно ответить на два вопроса. Первый – какой спектакль был впервые показан театром «Ель Жастар»? И второй вопрос – первый сборник Абая Кунанбаева был издан в каком году и в каком городе? Если вы ответите на эти вопросы, позвонив нам по номеру 252505, то вы выиграете билеты. Ал қонақтарымыз келіп жайғасқанша, Анел, бүгінгі жұлдыздар не дейді, бүгінгі күндерімізге қандай сәттілік тілеп отыр, соны барлығымыз бірге тамашалайық. Далее у нас астрологический прогноз, после которого наши гости появятся в студии. Не переключайтесь. Овен. День не лишен трудностей, но все они приходятся на утро. Продержитесь несколько часов, и вы увидите, что ситуация меняется к лучшему. Важно ни с кем не поссориться, если конфликт все же возникнет, положить ему конец будет трудно. Впрочем, вы справитесь и с этим, реально оценив ситуацию и признав, что интересы окружающих не всегда совпадают с вашими. Телец. Вы стараетесь думать сразу обо всем, поэтому можете что-то упустить, ошибиться в расчетах. Лучше сосредоточиться на чем-то одном, заняться тем, что действительно важно именно для вас. Правильно поставленная цель – половина успеха, вероятен прогресс в учебе. Чужой опыт сегодня будет вам особенно полезен, не стесняйтесь обращаться за советами к тем, кому вы доверяете. Близнецы. День сложится отлично, если вы будете правильно оценивать свои силы и не станете браться за то, что вам не по плечу. Не стоит верить обещаниям малознакомых людей. Есть опасность, что вас попытаются вовлечь в какую-то сомнительную затею. Любую поступающую информацию стоит проверять, лучше дважды, а уж потом принимать к сведению и делать выводы.
рак. Отличный плодотворный день, во многое дается легко. Стоит воспользоваться поддержкой звезд и взяться за самые важные и серьезные дела. Вам по силам то, с чем не справились другие. Пригодится опыт, полученный раньше. Благодаря ему вы не допустите ошибок в неоднозначных ситуациях. Лев. День приносит массу неожиданностей, планы, которые вы строили раньше, скорее всего, придется менять, но особенно волноваться не стоит. События будут развиваться самым благоприятным для вас образом. Очень полезно проявлять инициативу в делах. Люди, которые прежде недооценивали вас и сомневались в ваших талантах, изменят свое мнение. Дева. Не спешите решать финансовый вопрос, делать покупки или инвестиции. Там, где дело касается денег, лучше подумать дважды, проверить всю информацию, а то и посоветоваться со специалистом. Первая половина дня может быть довольно напряженной, особенно для дев, которых ждут важные встречи. Таким представителям знака нелегко будет найти общий язык со своими собеседниками, произвести на них хорошее впечатление. Весы. Подходящий день для укрепления семейных связей. Сейчас вы хорошо ладите с родственниками, часто понимаете их с полуслова, догадываетесь о тайных желаниях. Многим весам становится ясно, что нужно предпринять, чтобы решились вопросы, важные для всех. Однако стоит уделить внимание другим делам, например, финансовым. Скорпион. Благоприятный день, обещающий перемены к лучшему во всех сферах жизни. Ваша главная задача – не торопиться. К сожалению, спешка может все испортить. Особенно часто удача улыбается скорпионам, которые сегодня берутся за что-то совершенно новое. Вы быстро во всем разбираетесь, принимаете верные решения и не допускаете ошибок. Стрелец. Что бы ни происходило, сохраняйте самообладание. Это как раз тот день, когда умение держать себя в руках оказывается едва ли не важнее настойчивости, целеустремленности и изобретательности. Не поддавайтесь на провокации, не позволяйте окружающим злоупотреблять вашей добротой и не забывайте о собственных интересах. Козерог. Стоит быть осторожнее. День не подходит для того, чтобы принимать важные решения или что-то кардинально менять в жизни. Позвольте событиям идти своим чередом, наблюдайте за происходящим и делайте выводы. Интуиция обязательно подскажет вам, когда придет время действовать. Тогда вы ни одной минуты не потратите напрасно, быстро добьете своего. Водолей. Непростой день для общения. Сегодня вы ждете от окружающих слишком многого. Не все могут соответствовать вашим высоким требованиям. Старайтесь с пониманием относиться к чужим слабостям. Это поможет избежать многих напряженных моментов. Лучше отказаться от обсуждения каких-то старых проблем, не возвращаться к неприятным событиям прошлого. Рыбы. Действуйте самостоятельно, и вы сможете добиться успехов, ожидая, что кто-то придет вам на помощь, вы лишь потратите время, которое можно было бы провести с большей пользой. К тому же ваши собственные решения часто оказываются удачнее тех, которые настойчиво рекомендуют окружающие. Ардамызға енді ғана қосылып жатқан телекөрермендерге қайырлы таң тілерік эфирде көкшенің нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Олай болса біздің студиямыздың меманжай төріне келіп жайғасқан қадірменді қонақтармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ел жастар театрының көркемдік жетекшісі, режиссері Фархатбек Қанафин ағамыз және де белді актері театрдың Мақсат Қабдеш. Қош келдіңіздер. Саламатсыздар. Көңіл күйлеріңіз қалай бүгін? Жақсы. Алғашқы сауалымыз, өткен жылға өкпе жоқ па? Театр. Өткен жылғы әнді өкпе жоқ. Біз мінекей осы Ақан сериятына Көкшетау жоғары мәдениет колледжінің жаңағы театр бөлімі студенттерімен былтыр жастар жылы аясында театр ашқан болатынбыз. Жаңағы сол кезде ішкі саясат басқармасы көмек көрсетті. Рух алдаспан бірлестігі. Ақпанның осы 20-лар кезі біз Басқұт жазушысы, бауырлас түбі түркі елі дейді ғой, Басқұт жазушысы Айгиз Бамухаметтің шығармасы бойынша Армандар кемесі деген қойылыммен ашқан болатынбыз. Қойылымның жаңа инсценировкасын жасаған Ангиза Ешбултина. Сол қойылыммен біз жаңағы жас труппа болғаннан кейін солардың ерекшелігіне сай жаңағы жастар туралы қойылым сахналаған болатынбыз. Қойылым жаңа сәтті өтті. Оның премьерасын Достар мәдениет сарайын жасап, сол премьераға осы Көкшетаудың маңдайалды жаңағы ағаларымыз, жаңағы Жабал ағамыз бастаған, Құдайберлі ағамыз бастаған, сосын сонау Нұрсұлтан қаласындағы Қалибек Қуанышбаев атындағы театрдың көркем жетекшісі Талғат Теменов ағамыз бастаған, осы Көкшетаудың халық әртісі Шахмет Құсайынов атындағы театрдың анасы Жібек Есекеқызы бастаған мінекей үлкен алдыңғы буын ақсақалдар,
жаңағы Шияп ағамыз келіп осы театрға баталарын берген болатын. Сосын біз сол қойылыммен сәуір айында Ақтөбе қаласында өткен Балауса 2019 эксперименттік қойылымдардың халықаралық фестиваліне қатысып, екі номинацияны жаңағы иелендік. Жас театр болсақ та номинацияның біреуі жаңағы өзекті сахналық тілді іздегені үшін және Ақтөбе қаласы әкімінің арнайы сыйлығы. Ауыл фестивальге жаңағы Қазақстан, Ресей жа, Татарстан, сондай-ақ Өзбекстан, Қырғызстан, Армения елдерінің мықты белді театр ұжымдары қатысқан болатын. Бұл енді жаңа тай-тай басып кеткен театр үшін үлкен жетістік қой. Үлкен жетістік, иә. Облыстың абыройы, мақсат өзіңізге тоқтала кетсек, ел жастар театры алғаш ашқан кезде өзім сол театрдың актері боламын деп қалай ұсыныс білдірдіңіз? Әлде өзіңіздер шақыртты ма? Негізінен ол былай болды. Басында мен ол театрдың құрамында жоқ едім. Одан кейін бір күні маған звондады. Осылай-осылай сен. Мен группаласым сонда болды, сол театрда болды, сол құрамында. Сосын маған звондап, осылай-осылай сені театрға алдырып отырмыз. Маған жауабымды айт. Сосын мен ойланып, әрі ойланып, бері ойланып, және практика кезінде сен осы театрда қаласың деді. Сосын әрі ойланып, бері ойланып, я қалам дедім сосын. Сөйтіп бастадық. Сөйтіп шақырту алып, сол шақырту арқылы қазір. Әлі соған дейін жүріп келеміз. Хорошо, большое спасибо. Мы сейчас вернемся к нашей беседе, а пока у нас есть специальный видеосюжет. Биыл Абайдың 75 жылдығына орай ел жастар театры өзінің премьерасын ұсынбақшы, сол премьерадан анонсты бірге тамашалайық. Обыз сұхбатымыз әрі жалғастырайық. Енді Фархатбек өзіміз көріп отырмыз. Анонстарың жалпы барлық әлеуметтік желілерде осы бір-екі күннің ішінде көптеген шулатып жатыр. Яғни көптеген халық жақсы пікірлерін білдіріп жатыр. Барамыз деп жатқан халықтың да қарасын көріп жатырмыз. Енді осы орайда жаңа премьераға дайындық қалай жүріп жатыр? Премьераға дайындық қазір бір қалыпты жүруде, жақсы жүруде. Біз енді мына Абайдың мерейтойына біздің театрда өз жаңағы үлесін қосу үшін және екінші жағынан мынау біз енді қазірінде оның бәрі мысалы ұлы Абай туралы, ұлы Абайдың даналығы, оның философиясы, кемеңгерлігі ол деген қаншама ғылыми еңбекке әлде де азық болып келе жатыр, азық болып қала береді де. Мінекей біз осы орайда жаңағы бізде Абай жас театр болғаннан кейін, біздер білесіздер, ел жастар эксперименттік лабораториялық жастар театр болғаннан кейін біз жаңағы перформанс жанрында Көкшетауда ең перформанс жанрында бірінші рет осы жанрда осы қойылым жасап жатырмыз. Бұл жанрда яғни актерлар бұл жерде кейіпкерге жаңа толық енбейді, көбіне өздерінің көзқарасы тұрғысынан өлеңді оқиды, орындайды. Мысалы Абайдың қара сөздері мен өлеңдеріне сүйендік, мінекей сондай-ақ әндеріне. Ал енді дәстүрлі Абай, үлкен Абай, олар әрине үлкен театрларға тән болатын шығар. А біз енді біздің труппа жас болғаннан кейін бұлардың таным түйсігіне сай және жас көрермендерге жаңағы мақсатты аудитория дейді, сондай бағытта жастарға арналған Абай дайындаудамыз. То есть это будет спектакль не по какому-то определенному произведению, да? Ну это, знаете, спектакль по произведению, по стихам и по словам назидания Абая Кунамбаева. Вот это как в жанре перформанс будет.
То есть между всеми актерами были распределены именно стихотворения, и это будет в каком... То есть они будут именно играть, да? Читать, да, играть, и... читать, это будет в форме перформанса. То есть это перформанс, он вообще... этот жанр, это театральное направление, оно вышло с Европы, сейчас в России, в Украине, в Беларуси очень оно хорошо развивается, и Казахстан сейчас только-только как бы набирает обороты. Угу. Максат, у вас какое произведение вам досталось из стихотворения? Маган. Өлсе морным қара жер сіз болмай ма? Одан кейін жасында ғылым барды ескермедім. Қандай рөл бұйырды жалпы? Рөл дегенде бұл жаңа перформанс дедік қой, сол перформанстың ішінде бірінші перформер болдым. Ол жерде негізін ол жақта бірінші актер деген сияқты, екінші актер деген сияқты емес, былай главный роль деген сияқты емес. Тек сандармен сол бірінші перформер, екінші перформер деп сөйтіп кете береді. Жалпы осы спектакльді қашаннан бастап қолға алдыңыз бар? Біз енді қараша айының орта кезіне жаңа дайындық бастадық. Қараша, желтоқсан, мінекей қаңтар. Енді Абаймен жаңа жұмыс оңай жүрді деп айтпаймын. Абай өте күрделі. Ол енді жаңа бірақ дегенмен де Абайдың дүниесіне жаңа өз таным түйсігімізбен, жастардың таным түйсігімен келуге, қазіргі жастарға түсінікті болуға өткені білесіздер. Мысалы, егер сахнаға шығып, Абайдың қара сөздерін, өлеңдерін құрып, орнына тұрып, жай оқи салғаннан, ол енді қазіргі білесіздер ғой, интернет заманы, 21-ші ғасырдың жаңағы ерекше жылдамдықпен дамуы, жаңағы көрермендердің жаңағы клипті қабылдау жүйесі қазір, иә, көбінесе. Яғни көрермен ақпарат үнемі қозғалыста болу керек. Сол тұрғыда театр өнері де бұны ескеру керек. Сахнада әрекеттің, динамиканың үнемі ырғақта болуы, бір сарында болып кетпеу үшін, және ол көрерменге әсер ету жағын ойластыру керек. Сондықтан осы алғышарттармен жұмыс істедік. Жалпы бір қойылым, енді Армандар кемесі премьера қойылған кезде жалпы көптеген көрерменнің көзіне жас үйіріліп, сондай жүректеріне жеткізе білдіңіздер, ол жасырын емес. Ал осы жалпы бір қойылым толық пісіп жетілу үшін қанша уақыт керек? Енді бір жарым, екі ай ғой. Ол мысалы енді Армандар кемесіне біз жаңағы бір айдай дайындалсақ, ол енді дайын пьеса ғой. Дайын пьеса, оның үстіне жаңа өзіндік сахналық жаңағы сахнада бұрын ойналған, жаңа Башқұртстанда әбден біз ана дайын сценарий қолға алдық та, кішкене жеңілдеу болды жұмыс істеуге. Ал мына жұмысқа біз енді Абайға біз біраз уақыт бөлдік, жаңағы қарашаның соңы, желтоқсан, қаңтар, және қойылатын жастықтың оты қайдасың. Біздің мақсатымыз жастарға ой салу. Өйткені қазіргі заманда енді Абайдың қара сөздерін оқысаңыздар да білесіздер ғой, мысалы жаңа тұнып тұрған жастарға ой, мотивация дейді ғой. Қазіргі мынау тіпті осы заманға жаңа коуч тренерлер неше түрлі әртүрлі тренингтер өткізеді ғой, білесіздер. Ал енді мен айтар едім, Абайдың өлеңдерінен, қара сөздерінен артық ешқандай коуч тренинг жоқ. Себебі онда адамның өмірде өзін қалай ұстау, жақсы жаманды айыра білу, не нәрсеге ұмтылу, не нәрседен қашық болу, соның барлығы айтылады. А сколько всего артистов будет задействовано? В этом спектакле у нас будет задействовано 13 артистов. У нас труппа состоит из 13 актеров, и мы, конечно, стараемся, чтобы все как бы работали и чтобы держали форму. Вот. И в прошлых спектаклях, ну, у нас в прошлых спектаклях тоже самое, все артисты участвовали. У вас всего 13 человек в труппе, а люди новые приходят, то есть как вы его вот зовете? Как Максат рассказывал, звоните и находите сами молодые таланты? Ну, мы в основном берем, мы сами преподаем в колледже культуры, в высшем колледже культуры Акансерии, и мы, конечно, берем тех ребят, которые уже на сцене как бы более свободно себя чувствуют, да, как бы более себя проявляют, поэтому мы как бы делаем такой, как сказать, ну, отбираем в колледже. И, конечно, в том году у нас труппа состоит тоже из 13 человек, из них тоже 9 человек, они закончили колледж и поступили в различные театральные вузы. Вот. А в этом году мы набрали новую группу, то есть тех же студентов. Ну, конечно, мы бы хотели бы
держать постоянно труппу. Для этого нужно, конечно, нужны финансовые условия. И, конечно, если вот акимат области, как бы, если бы поддержал бы нас, это было бы очень прекрасно. Они, конечно, этот вопрос под контролем держат. И мы надеемся, что это все решится. Мақсат мен бұл ағамыз айтып отыр, 9 бала болды, оқуды аяқтап кетті, жаңа құрам келіп отыр. Жаңа құрам мен тіл табысу, ойнау, жалпы сахнада қиындық соқтырып жатқан жоқ па? Жаңа құрам мен, енді әр құрам өзінің бір ерекшелігі бар. Қазіргі келген құрам, мысалға, менің керісінше бір курс төмен оқитын студенттер. Ал мен алдында оқыған аға буын студенттер менен бір курс жоғары оқыған болатын. Айырмашылық бір кішкене болсын сезіледі. Өйткені былтырғы курстың балалары мен үлкен болғандықтан ба, әйтеуір бір оларды бір ағалық, бір әпкелікпен бір кішкене сыйлап сондай болатын болса, қазір керісінше бір артымда келе жатқан інілерім ғой деген сияқты бүйтіп қарайтын кездер болады. Бірақ олар да тырысады, олар да енді барынша тырысып жүр ғой. Күнделікті сабақ бар, сабақтан бөлек дайындықтар бар. Жалпы осы театрға арнайы дайындық үшін арнайы уақыт бөліне ме? Арнайы уақыт дегенде біз... Әлде сабақтан тысы уақыт қанақ па? Сабақ оқимыз, сабақтан кейін кешке қартай дайындықтар болды. Сабақтан кейін. Сабақтан кейін, иә. Дайындық жұмыстар күнде жүргізілді ме? Иә, күнде жүруде, тіпті біз сенбі жексенбі күндері қарамай, жаңағы балаларға рахмет. Барлығы жаңағы өз бүкіл күштерін салып жұмыс істейді. Рахмет. Осы ретте сәл сырлы сұхбатымызды жалғастырайық. Біздің әріптестеріміз айдан келесі айдарға кезек берейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. Далее у нас рубрика «Мир в моем экране», которая рассказывает и показывает удивительные места нашей планеты, поэтому не переключайтесь. 300 километров к востоку от Сан-Франциско лежит уникальная долина. Она входит в состав национального парка Йосемити, который находится на западных склонах горного хребта Сьерра-Невада и занимает площадь в 3081 квадратный километр. Долина Йосемити появилась в результате тектонических поднятий и образования в этих местах гигантских складок земной поверхности. Она сложена из гранитов Сьерра-Невады, а также вулканических и осадочных пород. Из любого места долины видна гранитная скала Эль-Капитан высотой 2307 метров над уровнем моря. Неповторимый облик ей придают отвесные склоны и почти плоская вершина. В парке на ограниченной территории расположились несколько больших водопадов, среди которых выделяются Йосемити и Сноу-Крик. Через долину протекает река Мерсет, берущая начало в южной части национального парка и впадающая в реку Сан-Хуакин. Долина Йосемити – удивительный уголок живой природы. Он открылся американцам в середине 19 века. В конце 20 века получил статус природоохранного объекта ЮНЕСКО. В Йосемити хозяином считается гризли. В переводе с языка апачи название парка значит «бурый медведь». Ежегодно сюда приезжают 5 миллионов человек. Захватывающий дух вид открывается на долину сверху. Лучше всего созерцать осмотровой площадки Glacier Point, расположенной на высоте 2200 метров. Озеро Mirror – последнее ледниковое озеро в Йосемити. Посещать лучше весной, летом, когда полноводье. К концу лета пересыхает. Название получило благодаря зеркальной поверхности. Флора, фауна в долине богаты разными видами животных, птиц, растений. В водоемах встречаются редкие виды рыб и других водных обитателей. В период открытия парка американцы стали ездить в долину отдыхать. Тогда был принят Йосемитский грант, в котором закрепилась передача долины и рощи Марипоса в распоряжении штата Калифорния. Здесь сосредоточена инфраструктура парка, расположена начало туристических троп. В саму долину ведут несколько маршрутов. Опытные туристы рекомендуют выбирать дорогу 41. На маршруте расположен туннель, открывающий самый необычный вид. Доброе утро, если вы только к нам присоединились, напоминаем, что вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокченера. Мы продолжаем беседу с нашими гостями, и у меня такой вопрос. Расскажите подробно, как вообще происходит подготовка к спектаклю, то есть чего, как происходит выбор самого произведения, по которому будет ставиться спектакль, и кто принимает участие. То есть это работа не только режиссера и актеров, здесь еще и задействованы хореографы, постановщики, музыканты иногда, вот подробнее об этом. Да, конечно, это вот вопрос очень хороший, потому что выбор спектакля, выбор пьесы, то есть пьеса — это материал для спектакля, оно всегда
ну, я сам руководствуюсь теми правилами, то есть оно, во-первых, должно быть актуально, то есть созвучно с сегодняшним временем. И второе, это, конечно, возможности труппы. И третье, это, конечно, спектакль должен быть в современной форме. То есть сейчас каждый, ну не каждый год, но уже последние десятилетия уже выходят вот новые, все новые формы театральные, и влияние, направление. И, конечно, мы тоже стараемся вот это все уловить и использовать. Вот это важно. А если взять вот «Жасықтың от қайдасын» постановку, конечно, мы вот стихи и слова назидания Абая, они очень глубоки. Мы взяли именно те стихи, которые больше, как бы, как сказать, человека, который, ну, затронут. Больше, да, затрагивает боль человека, его душу, его любовь, его вот жизненные какие-то проблемы, да, цель, смысл жизни, самое главное, вот. И вот это, конечно, самое главное для меня. То есть любому президенту должен быть обязательно такие вот правила. Обязательно боль человека, о человека, его как бы душевные различные состояния, метаморфозы. Угу. Вот это главное. А в данной постановке нам, то есть вот этой постановочной команде, нам оказывают очень талантливые люди всячески поддержку, если их надо, конечно, очень подчеркнуть, потому что постановками танцев занимается тоже молодой педагог колледжа Асель Кубиген, а также вот постановка голоса и вот выучивание песен, ею занимается хормейстер Наталья Цой, а также вот саунд-дизайн и вот видеоанонс, да, вот это все, как бы, очень, это все кропотливая работа. Этим занимается у нас талантливый студент колледжа Ураз Мухаммедчан Кирей. Вот, у него есть своя студия, и он постоянно с нами сотрудничает. Вот, и благодаря таким людям, конечно, то есть театр — это коллективное искусство, там один человек ничего не может сделать. И, конечно, арт-директор нашего театра Хаким Хасамбай, это человек, который в 2018 году поднял вопрос, накануне года молодежи поднял вопрос об открытии в Кокшетау молодежного театра, его самая первая идея. И вот Хаким Хасамбай тоже этот, это как бы невидимая работа, бойцы невидимого фронта, они вот обеспечивают спектакль декорации, реквизиты, костюмами, да, вот различными, решают различные вопросы, вот распространение билетов, реклама, вот. И вот о таких людях, я думаю, надо постоянно говорить. Вот. И когда вот это все вместе работает, когда вот артисты на сцене добросовестно работают и вкладываются, ребята, они вкладываются полностью, и вот команда, которая работает вокруг спектакля, когда они все полностью как бы вкладывают всю свою душу, тогда, конечно, получается спектакль. А если спектакль получается, он обязательно как бы воздействует на зрителя. Это все взаимосвязано очень. Және былтыр 9 бала оқуды аяқтап кетті дедік, иә. Енді биыл мақсаттар да шығалы отыр білім ордасында. Иә, өте өзекті мәселе. Абзал, бұл жерден де біз әрине былтырғы балаларды да ұстап қаламадық. Былтыр талантты балалар болды, биыл да өте талантты балалар. Колледжді аяқтағаннан кейін бұл кісілерді ұстап тұру үшін бізге оларға жалақы төлеу керек. Иә, тұрақты, штатный, штаттық кестеге сай. Бізге енді ғимарат керек. Бірақ енді біз енді анау жоқ мынау жоқ деп ауызды қушыпен сүртіп отырған жоқпыз. Біз енді талпынып жаңағы жұмыс істеп жатырмыз. Бұл тұрғыда бізге жалғыз ғана көмек көрсетіп жатқан осы Ақан сері атындағы Көкшетау жоғары мәдениет колледжінің басшысы Ыдырысова Құралай Қазисовна айта кеткен ләзім, өйткені ол кісі бізге репетиция жасауға жаңағы қажетті аудитория класты беріп жатыр, сондай ақ сахнаны, сондай ақ осы премьераның үшеуі де сол өздеріңіз білесіздер, күзде ғана осы колледждің жаңа ғимарат ашылған болатын. Сол жаңа ғимараттың су жаңа мәжіліс залы бар. Ол мәжіліс залы жаңа іші жаңа амфитеатр әдісінен жасалған, тіпті кейбір театрлармен іші жаңағы кем болмайды. Неге сол мәжіліс залында осы қойылымның үш премьерасы да осында өтпекші. Мақсат жалпы
берілген рольді ғана сомдайсыз ба, әлде өзіңіз осы рольді ойнайыншы деген бір актерлардан сондай құқы бар ма? Мысалы, осы рольді маған бер, осы рольді мен табиғатыма жақын деген сияқты. Әлде тек режиссердің бергені ғана. Қазір енді режиссердің берген рөлі ғой. Былтырғы неде болатын, былтыр бізде енді әркімнің өзінің рөлі болды, әркімнің өзіне сай кішкене, соған ұқсайды ау деген сияқты. Оң жамбасына түскен рөлдер дейді ғой, сондай рөлдер болды. Кейбір уақыттарда оқпады, ағаймен жұмыс істеп жатқанда, шығара алмай жатқанда ол бала, ол актер шығара алмай жатқанда барып істегін келеді бірге өзінің. Мен болсам былай істер едім деген сияқты, жеке қалғанда былай айтамыз. Ал қазір енді барлығымыз бірін-біріміз танып, барлығымыз бір колледжде оқығаннан кейін үйтіп рөлге қатты таласа алмаймыз бірін-бірімізге. Ал негізінен былай жай іште болып болады кейбір кездерде. Шіркін ай, мен бүйтсем ғой деген сияқты бір сондай бір кішкентай бір уақыттар болады. Раз мы затронули тему ролей, как они распределяются между артистами? Ну, конечно, это тут в первую очередь индивидуальность артиста. То есть, как говорится, амплуа. Ну, говорят, амплуа – это как бы неверное метод в театре, но все-таки в любом театре, мне кажется, придерживается этого направления, потому что у актера бывают определенные качества. Допустим, один актер, у него больше внутреннее состояние, его талант, его как бы внутренняя динамика души располагает более к комедии. У одного актера, напротив, более драматичная как бы суть. И он в жизни тоже как бы такой. Ну, иногда, конечно, бывают тоже различные правила. Некоторые актеры, допустим, в жизни очень такие сдержанные, а наоборот, на сцене они вот прям горят. Или есть такие актеры, которые в жизни как себя ведут, и на сцене как бы вот это все оно соприкасается. И зависимо от индивидуальности артиста, мы, конечно, вот распределяем роли тоже, делаем читки. Читка – это вот застольный период. Артисты читают тексты, потом, если у одного актера не получается, мы роли меняем. Ну, такие тоже методы есть разные. Сонда, былтырда Армандар кемесі, қателеспесем, 3 күн қатарынан жүрген болатын. Бірақ та осы спектакльмен биыл жақын маңдағы қалалар кезіндегі ауылдар болсын, Краснояр селолық округі болсын, барып бір гастрольдік сапарда жүру ойларыңызда бар ма? Гастрольдік сапар ойда бар. Жаңа театрдың арт-директоры Хакім Қасанбай қазір осы сұрақты жаңағы осы жұмыс істеуде. Аудандарға енді оның бәрін әрине жаңа көлік мәселесі керек, соның барлығын қазір енді соны жұмыс істеуде қарастырылуда. Бірақ енді сол енді жоғары жақтан жаңағы билік өкілдерінен жаңағы көмек болса деген осындай үмітіміз бар енді соны. Қолдау болса, онда жүзеге асыру. Енді ол кісілер қолдап жатыр енді былай. Жалпы ақпаратты жағынан не де осын енді бәлкім күту керек шығар енді, өйткені қазір білесіз тұр ғой енді. Жақсы, осы ретте сәл сұхбатымыз үзіп, біздің әріптесіміз айына келесі айдарға кезек берейік. Өңірде, жалпы әлемде сүйіншілейтін қандай жаңалық болды? Барлығымыз бірге тамашалайық. Мы вернемся после нашей рубрики. Сәлеметсіздер ме, қымбатты телекөрермендер, сіздермен бірге әдеттегідей жағымды жаңалықтарды жеткізетін Сүйінші Айдары және оның жүргізушісімен Тұмарым Бабасанова. Ақмолалық былғары қолғап шеберлері бокстан Қазақстан Республикасы чемпионатында жүлдегер атанды. Шаршалыңға 250-ден астам үздік спортшы шығып, өзара бақ сынасты. Екібастұз қаласында өткен қыздар арасындағы тартыста 11 түрлі салмақ дәрежесіндегі 2002, 2003 және 2004, 2005 жылғы спортшылар қатысқан болатын. Нәтижесінде Ақмола облысы құрамасы қоржынына 4-1 қола жүлде түсті. Олар 70 келідегі Виолетта Мисюра, 60 келі салмақтағы Меруерт Беріккова, Кристина Толматова 46 келі салмақ дәрежесі бойынша және Диана Баймұханова 75 келі салмақта жүлдегер атанды. Музыка.
Сүйінші ақмолық палуандар ел чемпионы атанды. Нұрсултан қаласында өткен белдесуде спортшылар еңбек сіңірген жаттықтырушы Рафик Валиевтің жүлдесі үшін күресті. Астана төріндегі Бозгілемге Қазақстан, Қырғызстан және көршілес Ресей елінің 230 палуаны шығып тартысты ойын көрсетті. Ақмола облысы құрама командасы түрлі дәрежедегі 7 жүлдені иеленіп қайтты. Чемпион атанып бірінші орын алған спортшылар Мерген Күмісбек пен Дастан Баухан есімді палуандар. Спортшыларымыз тағда жеңіс тұғырынан көрінді. Бұл жолы чемпион атанғандар Ақмола облысының баскетбол қыздар құрамасы. Сайысқа барлығы 9 команда қатысып, өңіріміздің баскетболшылары Қарағанды, Алматы, Ақтөбе құрамасының спортшыларымен бәсекеге түсіп, бірде-бір жеңіліс көрмеді. Ақтық мәреде Шымкенттік құраманы 68-55 ұпаймен жеңіп, бірінші орынға ие болды. Жеңімпаздарды құттықтаймыз. Бүгінге осы сүйінші айдарында қуанышты хабарлармен жүздескенше, сау болыңыздар. Арнамызға енді ғана қосылып жатқан телекөрермендерге қайырлы таң тіледік. Осы орайда біздің бізге байланысқа шыққан жан бар екен. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы таң. Доброе утро. Көкшетау қаласынан орынбасар апайларың таңат пайызбандыратқан. Енді мынау сұраққа жауап бергім келді. Бірінші сұрақ, Петербург қаласында басылды Ибрагим Құнанбайұлы деген 1909 жылы. Енді мынау балаларды жаңа көріп қалдым. Енді бірінші спектакльдары енді ақпан деп айтылды ғой. Ақпан деп мен де соны ойлаймын. Спектакльдің аты? Спектакльдің аты қалай апа? Ақпан айында сақтан. Ақпан деп жазылды енді сол. Атын енді білмей қалдым енді Ақпан деп балалар жазылып ойлаған аты Ақпан шығар дейді. Енді апаларың кәрі ғой. Жақсы-жақсы апай, бізден байланысқа шыққаныңызға көптен көп рахмет айтамыз. Бұл біздің тұрақты көрермендеріміздің қатарында әр күн сайын біздің бағдарламамызды қалт жібермей көріп отырады. Бірінші Абай Құнанбай Елжастар театрының алғашқы қойылымы ақпан айында былтыр тұсауы кесіліп премьерасы өткен болатын. Ол спектакльдің аты «Армандар кемесі». Және екінші сұрақтың жауабы 1909 жылы басылып шыққан болатын. Тек апайымыз сәл ғана қателесіп кетті, Петербург емес Қазан қаласында басылып шыққан болатын. Бірақ та осы апайымыздың көңілін жықпай ақ қояйық, осы бір билеттің біреуін осы кісіге табыстайық. 10-ы, 11-ы, 12-сі өзіңіз қалаған күні осы Елжастар театрының спектаклін тамашалап шықсаңыз болады. Осы билетті Көкше телеарнасына алып кетсеңіз болады. Біздің адресіміз Мақтай Сағдиев 19. Да, мы напоминаем, что мы разыгрываем билеты на спектакль, который состоится 10, 11, 12 февраля на сцене театра, на сцене колледжа культуры имени Акана Сера. Поэтому, если вы хотите его выиграть, так же, как и наша телезрительница, то вы можете позвонить нам по номеру 25-25-05. Ішкі саясат басқармасының қолдауымен. Осы орайда сол кітаптарды оқып шыққан ол Елжастар театрының әртістері дейді. Осы туралы айтып өтсеңіз. Бұл жоба нақты уақытын білмеймін, қай уақытта бастам. Қараша айларында ма сол кездерде басталды. Одан кейін ол осы желтоқсан айының, өткен жылғы желтоқсан айының соңына қарай. Соңына қарай барлық кітаптар жарыққа шыққан болатын, аудио кітаптардың. Бұл жерде сол біздің труппаның 5 әртісі, 5 актері барып студияға жазып жүрдік. Ең алғаш Ақан Сері романын бастадық Шәкен Жүністің. Сөйтіп 9 аудио кітап қателеспесем жазып жүрдік. Алда уақытта бұл әлі жалғасатын болады ғой? Жалғасатын болса, жалғастыруға дайымыз. Тек бар. Бізге айтса, ол дейсіз. Иә, бізге айтса, ол. И наш, наверное, заключающий, да, уже вопрос. Расскажите о своих дальнейших планах для театра, для артистов.
Что у вас намеченные цели? Ну, у нас, то есть, у нас есть пару пьес на молодежную тематику. Мы сейчас над этим работаем. Казахстанские авторы, российский автор, пока произведение держим в секрете. Это, конечно, будет про подростков. А также будем делать один спектакль на остро злободневную тему в жанре вербатим. Вербатим – это жанр документального театра. То есть это будет спектакль по хроникам, по документам, по видеозаписям, по новостным ссылкам. Ну, то есть такой док-спектакль. Следующий постановка будет такой вербатим, жанр вербатим спектакль. Мақсат, сіздің жоспарыңыз қандай алдағы? Менің жоспарым осы болашақта қойылатын спектакльдерден рөл бұйырса деп. Рөл бұйырса соларды ойнау, одан кейін алла жазса оқу бітірсем, болашақ көрсетіп деп ойлаймын. Ал бұл жалпы былтырғыдай үлкен басқа қалаларға жалпы фестивальдерге қатысу жоспарда бар ма? Фестивальдер енді жыл сайын өтеді ғой. Оған тек шақырту мен барасыздар ма, әлде өздеріңіз? Жоқ, біз енді әр фестивальдің ерекшелігі бар. Мысалы, біз спектакльдің бейне нұсқасын толық сол фестиваль ұйымдастыру алқасына жібереміз. Олар сол бейне жаңағы нұсқаны қарайды. Сосын егер оны қажет спектакльдің деңгейі, көркем сапасы жоғары өздеріне жаңағы болады ау деген болса, оны өздеріне сол фестивальдің афишасына кіргізеді. Енді бұл жерде тағы мәселе бұл қаржы мәселесі. Былтыр біз енді облыс әкімдігінен былтыр 1 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген болатын. Ол үшін енді үлкен алғыс айтамыз. Ол қаржыға біз жаңа Ақтөбе қаласына Балауса фестиваліне жаңа осы труппаны апарып, жаңа сол фестивальге қатыстырып, және сол ақшаға сонымен қатар біз тағы бір Данияр Саламат деген қазақстандық автордың Асқар және Асқтар деген ертегісін сахналадық. Оны жаңа костюмдерін тіктірдік бәрі. Және сонымен қатар басқа да жаңағы реквизиттер, сондай нәрсеге жаңағы біз сол қаржыны жұмсадық, әр тиынына дейін есептеп бәрін. Ал енді бізге енді биыл фестивальдерге бару үшін әрине жаңағы қаржылай көмек керек. Жақсы. Енді осы орайда өздеріңізге бүгін бізге сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Осы сәтті пайдаландырып өздеріңізді көріп отқан жақындарыңызға жалпы курстастарыңызға, достарыңызға бір ыстық сәлем жолдап қойсаңыз болады. Фархат беге, өзіңізден бастайық. Енді бүгінгі таң жаңа бүкіл Көкшетау қаласының және Ақмола облысының тұрғындарына өте сәтті өтсін. Барша бүгінгі қазақстандықтарды бүгінгі атқан күн өзінің арайымен келсін деп тілеймін. Барлықтарыңыздың бастаған жұмыстарыңызға сәттілік, істеріңізге береке тілеймін. Әрдайым театрға келіңіздер. Өткені әйгілі немістің бір режиссер айтқандай, адам бүгін адам, ертең адам болып қалу үшін бүгін театрға барған дұрыс деп. Сондықтан театрға келіңіздер. Барша көрермендерге денсаулық тілеймін. Және де туыстарыма, туғандарым, достарым, группаластарым көріп отса, егер соларға сәлемді жолдаймын. Және де 10-11-12 күні болатын премьераға шақырамын барлық көрермендер. Бәрекелді, рахмет. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз, әрқашан жұмыстарыңыз жандана берсін, біз де сол премьералардан көрінеміз деген үміттеміз. Көп рахмет. Құрметті телекөрермендер, біз шағын әдемі әсем әуенге кезек берейік. Мы вернемся после музыкальной паузы, не переключайтесь. Бастаудың мұздай суымен жоқ бола кетсем жуынды. Өртенген жанды Бұлақтың мұздай суы мен
У нас осталось еще 5 билетов на спектакль, который будет ставить театр «Ель Жастар». Он пройдет 10, 11, 12 февраля. Для того, чтобы их выиграть, смотрите нашу программу ежедневно и отвечайте на вопросы наших коллег. А далее у нас рубрика «Щипогер», в которой наша коллега расскажет о здоровье зубов. Какие советы, какими же советами она поделится? Давайте мы посмотрим. Ауыр беміз дегенше, ауырмайтын жол ізде деген қазақтың даналығы бекер айтылмаса керекті. Олай болса, келесі айдарымыздан тісті қалай күту керек және қалай емдеу керек екенін барлығымыз бірге тамашалайық. Адамның тісі оның денсаулығының негізі. Өйткені қандай тамақ болмасын, тіспен шайнап жейміз. Тісі жоқ адамның сөзі де дұрыс болмайды. Тіс адамның бет әлпетінің сұлулығында қамтамасыз етіп тұрады. Тіс ол адам көркі. Тістің түсіп қалу себебі ауыз қуысының гигиенасын сақтамағандықтан болады. Сондықтан да тіс пен ауыз қуысын ерекше күтімге алу қажет. Белгілі бір дағды бойынша тіс ысқышты пайдаланып, тісті үнемі тазартып отырған жөн. Тіс щеткасы өте қолайлы болуы керек. Ол синтетикалық материалдардан жасалған болуы тиіс. 3-4 айда жаңа щеткалар сатып алып, ескілерін тастау қажет. Қызыл екті де қолмен ысқылап, массажды үнемі жасап отырған дұрыс. Ол үшін ерінбеу керек. Тісті төменнен жоғары немесе керісінше тіс тазалаған жөн. Сондай-ақ тазалау мерзімі 3-4 минуттан аспауы керек. Тәулігіне 2 рет тазартылуы шарт. Ауыздан жағымсыз иістер шығып тұруы да мүмкін. Оны кетіру үшін марганцовканың әлсіз ерітіндісімен шайған нәтиже береді. Тіс щеткаларын сабындап таза сумен мұқият түрде жуу керек. Спиртпен дезинфекциялағанда жаман болмайды. Тіс пасталары және ұнтақтары құрамына гигиеналық, сондай-ақ арнайы қосымша бөлек биологиялық, физиологиялық белсенді заттар енгізіледі. Олар тіс ткандеріне, қызыл екке, кілегейлі қабыққа және ауыз қуысына жағымды терапиялық әсер етуге есептелген ем-домдық профилактика. Практикалық көптеген тіс пасталарынан шығарылады. Қазіргі кезде олардың сапасы өте жоғары, өйткені бәсекелестік күшті жетілген кез. Сапасыз зат шығарсаңыз, өзіңіз де далада қаласыз. Сіздің шығарған затыңызды ешкім де алмай қалуы мүмкін. Аурудың 90% ауыз қуысындағы ақаулардан, яғни тісімізден туындауы мүмкін. Сол үшін ауыздағы кем-кетікті бүтіндеудің, сауықтырудың әдемі күлкі үшін ғана емес, денсаулығыңыз үшін де маңызы зор екенін ұмытпағайсыз. Я көптеген тіс туралы ақпараттар алған сияқтымыз. Енді осы орайда, Анель, сен бүгін ауа райы болжамын көрдің, үлгердің бі? Нет, сегодня я еще не успела посмотреть прогноз погоды. Олай болса, ешқандай қамығудың қажеті жоқ. Ауа райы болжамын интернетті шарламайық. Біздің арнаны қосып көрсеңіздер болады. Бізде ауа райы болжама. Құрметті телекөрермендер, осы мен Көкше нұры таңғы танымды көңілі шығар бағдарламасының кезекті шығарылымына берілген уақыт шектеулі. Арайлап атқан әр таңдарыңыз шуақты болсын десеңіз, Көкше телеарнасымен бірге ояныңыздар. Аман, сау болыңыздар. Бүгін сіздерге таңнан бастап тамаша көңіл күй сыйлаған менің әдемі де көрікті әріптесім Анель Бисембаева. И мой прекрасный коллега и соведущий Абзал Балтабаев. Спасибо, что встречали это утро вместе с нами. Смотрите нас каждый день ровно в 7:30 утра. Желаю всем яркого, отличного, продуктивного и удачного дня. Еркелеймін деп жүріп, өкпелетіп алдым ба? Тағы сенің алдыңда, кінәлі боп қалдым ба? Неге маған сенбейсің?
деп қарамашың.